Демократтар мен республикашылдардың ми құрылымы әртүрлі деп америкалық ғалымдар жаңалық ашты. Журналист Лидия Денвард былай деп жазады. 2013 жылы Небраска, Линкольн және Райс университеттерінің саясаттанушылары өздерінің бейінділік кітабында либералдар мен консерваторлар арасындағы айырмашылық терең. Өйткені олар адамның жеке басының ерекшеліктері мен биологиялық бейімділігіне де тәуелді деген тұжырым айтқан болатын. Зерттеулер көрсеткендей, консерваторлар либералдар қарағанда қауіпсіздікке болжамдауға және беделге көбірек назар аударады. Ал либералдар жаңашылдықты және күрделілікті қалайды екен. Либералдарда әдетте мидың алдыңғы бөлігін құрайтын сұр заттар мен жүйке жасушалары көп болады. Бұл аймақ қателерді анықтауға және қайшылықтарды шешуге жауапты бөлшек. Ал эмоцияны реттейтін және қауіп-қатерді бағалайтын бөлік керісінше консерваторларда көбірек делінген мақалада. Бұл таңғаларлық белгі шындыққа жанасқанымен нақтылайтын сұрақтар әлі де жетерлік. Мысалы, ми әлемді туғаннан осылай қабылдай ма, әлде айырмашылықтар саяси талғаммен қалыптасып күшейе ме түсініксіз. Автор партияға деген ықылас адамның кімге дауыс беретіндігін ғана анықтамайды. Олар біздің есте сақтау қабілетімізге, пайымдауымызға, тіпті шындықты қабылдауымызға да әсер етеді дейді. Алдыңғы шептің батырлары Рейтерс агенттігі коронавирусты науқастардың денсаулығы мен өмір үшін күресіп жатқан дәрігерлердің суреттерін жариялады. Фототоптамаға Германия, Сербия, Франция, Мексика, Испания, Италия, Бельгиядан жіберілген медициналық қызметкерлердің суреттері енген. Әсерлі кадрлардың барлығы оқыстан түсіріліпті. Түркиялық зерттеулерге сәйкес 2035 жылға қарай жүрек қан тамырлары ауруына шалдыққан адамдар саны 1,5 есеге өседі. Шындығында адамдар пайдалы тағамнан гөрі дәмді бірақ зиянды тамақты көбірек тұтынады. Түркияда 2016 жылы 3,5 миллионға жуық адамға жүрек қан тамырлары ауруы диагнозы қойылды. 2035 жылға қарай бұл көрсеткіш 5,5 миллионға жетеді деген болжам бар. Түркия сатылатын азық-түлік құрамындағы трансмайлардың мөлшеріне шектеу қойды. 100 грамм майдың ішіндегі трансмайдың үлесі 2 граммнан аспауы тиіс. 2021 жылдың қаңтарынан бастап бұл шектеу Түркияда күшіне енеді. Бұған дейін Еуропалық одақта осы іспетті тыйым енгізген болатын дейді мамандар. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 2023 жылға дейін өнеркәсіптік трансмайларды, яғни өңделген және жасанды жолмен алынған майларды азық-түлік пен қамтамасыз ету тізбегінен толығымен алып тастауды мақсат қылып қойды. Доцент Айча Бояджи таза зәйтүн майы, көкөністер, жемістер, дәнді дақылдар, бұршақ дақылдары, азғана ет пен сүт өнімдерінен тұратын жерорта теңізі диетасын ұстануға кеңес береді. Өнеркәсіптік трансмайлар өңдеу кезінде май құрылымын өзгерту арқылы жасалады. Ол өнімнің дәмін жақсарту және сақтау мерзімін арттыру мақсатында қолданылады. Трансмайлар көп тұтынатын адамдарда жүрек ауруы, сондай ақ қант диабеті, семіздік сияқты дерт жиі кездеседі деп қортындылайды автор. Әлемде жануарлар тасымалдайтын және адамдарға жұғуы мүмкін 850 мың зерттелмеген вирус бар. Бұл туралы халықаралық ғалымдар тобы ескертеді. Зерттеу нәтижелерімен Daily Mail де бөлісіпті. Жабайы табиғатты қорғау шаралары тоқтатылса, пандемия жиі және ауыр формада болып тұрады. Қоғамдық денсаулық сақтау шаралары мен жаңа вакциналар ғана зоонозды аурулардың алдын алуға көмектеседі деп жазады Daily Mail. Зерттеулерге қатысқан 22 сарапшының пікірінше, бізге пандемия дәуірінен аулақ болуға тек осы тәсіл ғана мүмкіндік береді. Ғалымдар ең алдымен ормандарды отауды тоқтатып, егістік алқаптарды үлкейтпеу керек дейді. Оған қоса жабайы жануарларды саудаға шығарып, оларды тамаққа тұтынуды доғарған жөн. Ең бастысы қоршаған орта ресурстарын мақсатсыз пайдалануды тоқтату керек дейді. Сарапшылардың пікірінше, мұндай қадамдарға жылына шамамен 40-50 миллиард доллар кетеді. Ал коронавирус пандемиясымен күреске жарты жылда 8-ден 16 триллион долларға дейін қаражат жұмсалды. Яғни қатердің салдарын жойғаннан алдын алған әлде қайда тиімді болмақ деп аяқтайды Daily Mail.